Петропавлда жаңа жылға әзірлік жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір шаһардың 7 бірдей шағын ауданында безендіру ісі бастау алған. Ал орталық алаңда мұз қалашы құрылуда. Ұзындығы 18 метрді құрайтын шыршаға 70-ке жуық шам ілінеді. Орталық алаңдағы шыршаның жарығы ел тәуелсіздігінің 28 жылдық мерейтойы атап өтілгеннен кейін ғана іске қосылады. Яғни желтоқсанның 20-сі күні жағылады. Осы орайда айта кетейік, жаңа жылдық безендіру жұмыстарына қалалық қазынадан қаржы шығындалмаған. Қазіргі кезде темешті қаржы бөлінген 15 миллиондай қаржы бөлінді. Сол қаржыға сол осы жұмыстар өткізіліп отыр. Қалан ішінде 240 мал архитектурный форма, ол қазір дұшталынып отыр, стелініп отыр. Ол ана жылдарғы қалған формалар, соларды қазір дұштап, қалан ішіне орналтырамыз.